мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев халықты файзер вакцинасымен жедел қамтуды тапсырды бұл америкалық екпе түрі елге мамыр айында жеткізілуі тиіс еді алайда құзырлы сала жетекшілері міндетті уақытылы орындамаған салдарынан екі миллион препарат нарыққа жеткізілген жоқ енді лауазымды тұлғалар жауапкершілікке тартылады қазір ел азаматтары үшін бірнеше вакцина бар бірақ арасында файзер жоқ оған деген сұраныс күн санап артып келеді коронавирустың жаңа штамдары пайда болды үкіметтің бұған қатысты уәжі басқа олардың айтуынша бар кінә файзерді өндіретін компания тарапынан туындап отыр олар біздің елге өнімді жет жеткізу үшін бір қатар талаптар қойған президент мұндайға жол беріп қызметіне немқұрайлы қараған қиын сәтте жедел шешім қабылдай алмаған жауаптылар орындарын босатуы керек деді